Қоғамдық көліктерді жаңғыртуда өткен жылдан бастап барлық автобустардың GPS жүйесіне қосылуын атап өтуге болады. Бұған дейін инфобас деп аталатын төлем жүйесі енгізілген еді. Бұл төлем қолданыста қала береді. Оған қоса облыста жол картасы арқылы картамен қабылданатын төлем енгізілгелі отыр. На 51 маршруте. Наурыз айының бастап 51 маршрутта электронды билеттің 300-ден астам картасы жасалды. 1000-нан астам транзакция өткен. Енді осы 51 маршрутқа қоса дүйсенбіден бастап нөмір 5, 7, 39 маршруттарға да картамен төлем енгізіледі. 100 терминал берілетін болады. Тасымалдаушылармен келісім құрылды. Бұл картаны автобус ішінде униформада жүретін компания өкілдерінен сатып алуға болады. Бағасы 400 теңге тұрады және 5 жылға беріледі. Ай сайын картаны Каспий кезет немесе терминалдар арқылы қажетті сомаға толықтырып отыру керек. Әр жолақы төлемінен 5 теңге бонус ретінде беріледі. Жиі пайдаланған адам айына 500 теңгедей үнемдей алатын көрінеді. Бұл өте ыңғайлы. Үнемі тиын-тебен санап жүрмейсің. Уақыт өте келе бәрі де оған үйренеді деп ойлаймын. Электрондық түрдегі маған ұнайды. Өте ыңғайлы. Мысалға, мен өзім күні бүгінге дейін картамен өтемін. Қазір ұрлық деген масқара болып кетті ғой қазір. Автобустарда мысалға мен сумкамды бүйтіп құшақтап отырамын алдыма. Ал солай мен мысалға бір танысымның ұрлығы болды автобуста. Телефон ұрлап алған, кошелегін ұрлап алған. Сондықтан мен картаны пайдаланамын. Мен мысалға жоғалтсам, тез арада банкке хабарласам. Балалар мен зейнеткерлерге суреті бар карталар рәсімделмек. Болашақта білезік түріндегі картаны да енгізу жоспары бар. Қазір бізде тек қана бір карта, 10,000 картаға тапсырыс берілді. Болашақта бірақ мектеп оқушыларына және студенттерге және пенсионерлерге басқа карталар шығарылатын болады болашақта. Төлем автобус ішінде орнатылатын терминал арқылы емес, кондуктор қолындағы құрылғымен жүзеге асады. Биылғы жыл соңына дейін электронды төлем барлық қоғамдық көлікте іске қосылады деп күтілуде. Бұдан өзге кондуктор қолма-қол ақшамен бұрынғыша төлем қабылдауында жалғастырады. Эльмира Рахмешова, Александр Грабрев, ТДК Хырғайка, телеарнасы.